Ой, дейді, мына жерді енді Айшуақтың скинінен үй салу керек та, мына жерге дейтін. Осы алдыңғы видеода салып қойдым. Ё-моё, видео онда баста жіберейін. Хей, бәріңе сәлем достар, сіздермен бірге мен Алпамыс KZ. Әдеттегідей бүгінгі видеода достар біз міне алдыңғы видеода біз мына өзіміз несінен скиннен несін салдық. Үй енді Айшуақтың скинінен үй салатын боламыз. Ал дейтін қазір кеттік. Достар дейтін мына қолымдағы осына скинге былай мән бермей қойыңыз. Мына өзім мына өзім астыруды ұмытып кетіппін. Так, ол үшін бізге оранжевый керекті блоктарыңды аласың. Так. Оранжевый совсем. Так. Так, так дейтін. Ал дейтін қазір мынан тоқтан мына біреу алынып кетті. Так, мына терезеден біз өзімізге сары терезе аламыз. Мына жерден есік алмай ақ қояйық дейтін қазір. Бірінші неден бастаймыз? Так дейтін өзіміз жаңағыдай артындағы звуктарға мән бермей қойыңыздар, дауыстарға. Білмеймін, оны өзім де түсінбей тұрмын. Қазір мына жерін. Так, енді біз Айшуақтың басында салу керек қой бізге. Чё за? А, мынан алып, жаңа теректерді алып, қазір дейтін болды уж, қазір біз мына жерге саламыз. Так, мына жерден былайынан сала берейік та. Так, осы жерге былай салып бастаймын. Осы жерге былай салып бастай берейін дейтін онда. Так, мынау былай тұр. Қазір бізге тағы бізге мынан керек, осыны былай қойып қоясың. Так. Так, мына жерден 1, 2, 3, 4, 5. Міне енді нормал 5. Так. Мына жері мына жерін қазір жетпейтін сияқты, мына жерін тегістеу керек. Так, былай, былай, былай тегістеп тастау керек, оны жетпейтін, точно жетпейтін сияқты. Так, былай, былай. Так, былай. Болды, мына жер тегіс жер жетпейді, онда сендіп болсын жалғастыратын шығармын. Так, дейтін уже міне болды, мына жерін тегістеп тастадым, мен жететін шығар осы тегістеген жер деп ойлаймын. Енді өзім былай, по-моему, осылай еді. Я, по-моему, осылай еді. Так, былай. Так, былай. Мына жер не болып кетті? Так, мына жерін бүйтеміз. Енді мына жерін мына қоямыз. Квартира колонна деген. Типа былай әдемі болып тұрады. Так, арт жағын да былай істеп тастау керек. Так, былай, былай. Так, былай. Нормально, оны бүйтеді, ол, по-моему, осындай еді. Осындай еді, бұның терезелері былай. Иә, былай сияды екен тегіс жері, мына семенларға қойды ғой. Так, бүйтеміз. Бүйтіп, бүйтіп, бүйтеміз. Ей, қуады екен ғой мынау. Міне нормально, осындай еді ме? Осындай еді, төрт бұрышты болып тұратын бет. Так, мына жерге де істейміз. Міне Майнкрафттың дауысымыз сондай. Так, е, мына жер бүйтеміз. Тоқылдақтың дауысы мынау. Так, былай. Былай, былай. Опа, енді әдемі шығып жатыр. Так, былай. Нормально болып жатыр. Так. Нормально бүйтіп. Так, былай, былай. Так. Ой, достар, артындағы звукка Мән бермеңіздер. Пойыздың ба бірдеңе дауыс шығып жатыр қазір. Дәл қазір. Опа. Так, былай, былай, былай. Так, мына жер нормально. Енді бүйтіп, бүйтіп істеп қояйын. Ал сіздер осының оценкасын комментарияға жазып кетіңіздер. Так, мына жері. Ақ блок алдым ба мен? Жоқ, ақ блок алмадым мен. Өзіме қазір алып алайын. Так, мына жерде тұрады ол. Так, мына жерде. Так, дейтін уже міне. Мынау не болып кетті? Қазір нормально бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп. Ішіне полын анау қойып шығу керек. Так, былай, былай. Былай. Короче, дейтін міне жерін істеп тастаған, төбесін жауып дейтін. Енді мына жерге былай терезе қойып тастайық. Ой, так, мына жерге былай терезені қойып тастайсың. Так, ал сіздер болса тіркеліп лайк басып кетіңіздер осы видеоға, ответкісін жазып кетіңіздер. Және егер арнаға жазылмаған болсаңыздар, жазылып кетіңіздер. Так, мына жер болды уж ақ терезе. Ақ терезе, сары терезе бітті ма? Так, көр, мына жерден өзімізге осыны аласың. Қайтып қоя саламын. Уақыт алып тұрмын, уақыт алып тұрдым мен. Қазір мынаны істей. Мына жаққа былай қойып тастайсың. Так, былай, мынаның үстіне қойыла берді ғой. Кәдімгідей былай, былай. Осы үйді былай сап кетесің қазір. Мынау что-то екеуі әдемі болып тұрады, олай дерзкий болып. Ана, так, ана жерде YouTube хаус, мына жерде скиніміз, мына жерден скиннен жасалған үйлеріміз, типа дерзкий болады. Так, былай. Опа, опа, нормально. Так, мына не беле, мына жақта бір күліп жатыр ма, не беле. Міне уже дайын болды дейтін. Енді біз мына жерге Айшуақтың несін істейік. Так. Айшуақтың басын істейік. Мына жақта бас тұрады деді ғой. Былай тип басын істеп қоясың. Так, бұл былай. Былай. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, мына жер 4, мына жер 4, 7, 8 ба? Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Болды дейтін. Мына жер дайын болды, былай. Үстіне былай қойып жібересің қазір. Былай. Или былай бар, так. Мынаусын істеймін ғой. Так, так, былай қойып жібересің. Так, былай енді нормально болып жатыр. Так, Айшуақтың скині қандай еді өзі? Басы. Бас жағы осындай, иә. Сондай еді ғой оның. Что-то есіме шығып кетіп жатыр. Мына жер не? Мына жер не достар? Мына фигня болып қалды ғой. Мына жер фигня. Так, бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп. 1, 2, 3. Осы 3 блокқа былай көтересің. Так, былай. Былай, былай. Болды, былай, былайынан қарасаң бас жағы дайын болды. Енді қазір мына жерін былай істеп жіберейік. Так, мен білсем былай. Так, былай. Так, жоқ, мынау былай. Так, я осы нормально осылай еді ма? Қалай еді дейтін кіз. Так, қандай еді дейтін. Так, үш міне, так, мына жерін бүйтіп жібересің. Осылай, осылай, опа. Так, мына жер что за фигня? Міне дейтін, короче, дайын болды дейтін. Мына жерін былай бүйтіп жіберейік. Так, мынау. Так, мына жерім. Ой, короче, дейтін міне. Так, мына жерін былай істеп жібересің. Так, былай, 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 былай. Мына жерін былай істейсің, қазір мына жер дайын болады. Так, короче, міне дайын болды. Мына блоктарын былай былай атып тастай салайын енді қазір былай. Опа, опа, жаңағыдай достар, артына азып қоймай, мына жақта адам толып кетті дейтін қазір. Мына жерде кәдімгідей адам толып кетті, біреу боқтап жатыр ма, білмеймін әйтеуір. Так, мына жерін жібереміз, мына жерін аламыз біреу. Так, бізге андай кәдімгі осындай листва дуба деген керек болса, алып мына жерге қоямыз. Міне, уже бот дайын. Короче, міне, уже бот дайын. Міне, Айшуақтың скині. Скині жазылған үй, яғни дейтін. Так, дейтін онда. Ал сіздермен бірге мен болған Алпамыс KZ. Ал сау болыңыздар.